тамашада бұл жерде жаңа тақырыпқа көшіп кетіп біз өткен сабақты, өткен материалдарды қайталап өтуге. Ол үшін сіздерге мен кризис бағдарламасы арқылы мен сіздерге ссылка жібердім. Сол ссылка арқылы болмаса, мына жерде код көрініп тұр ғой сіздерде. Осы код арқылы жазып, кіріңіздер. Өткен материалдар бойынша ол жерде сіздерге тест берген, сол тестті қазір тапсырамыз. Кірдіңіздер ме барлықтарыңыз? Кіріп барлықтарыңыз кірдіңіздер ме? Начальник басыңыздар. Кірдіңіздер ме? Начальник басыңыздар ма? Жақсы. Онда бастаймыз. 30 секунд келеді. Советласы бірінші келе жатсыз. Қалың. Елден ашықтым. Қалай? Қазір аяқтағаннан кейін бұл жерде бізге бір лидерлерді анықтап. Аяқтадыңыз ма? Аяқтадыңыз ма онда? Аяқтадық. Қазір бізге кім бірінші, кім екінші
екінші, үшінші орындарды көрсететін болады. Бірінші орында Анаргүл, екінші орында Лена, үшінші орында Тимур. Жақсы. Бұл бізде өткен материалдарды қайталау болды. Енді мен сіздерге қолдарыңызда барлықтарыңыздың қолдарыңызға мындай сағат берді. Бұл бізде смарт сағат әдісі деп айтылады. Бұл смарт сағатында қарап отырсаңыздар, шеттерінде жаңағы белдемшелерінде балдар бар. Бұнан бастап 100-ге дейін балдар бар. Сіздер сабақтың соңына дейін, әр тапсырмадан кейін, әр жаңағы сұрақтардан кейін өздеріңізді міндетті түрде бағалап отырыңыздар. Біле ме? Бағалап отыру үшін арналған. Енді неге назар аударсаңыздар. Тақтаға қараңыздар, назар аударыңыздар. Бұл тақтада сіздерде суреттер берілген, иә? Суреттер. Бұл ненің суреті? Шприц, иә? Мынау? Ал жағындағы? Білесе ме дейін? Пробирка көрсеткіштер. Бұл баку таймер ма? Мынау бізде жүгір. Барлығын білдіңіздер, бұлар танып тұрсыздар, суреттегі не екен. Демек, осы суретке қарап бүгінгі тақырыпты қалай деп анықтауға болады? Қаналу. Көк тамырда қаналу. Жгутқа байланысты. Көк тамырда. Баку таймермен шприцпен қаналу көк тамыр. Көк тамырда. Анализдерінде қаналу пробирканың түстерін үйреніп. Дұрыс, бүгінгі тақырып бізде көк тамырдан қан алу техникасы. Көк тамырдан қан алу техникасы. Енді тақырып анықталды бізде, көк тамырдан қан алу техникасы. Енді осы тақырыпқа байланысты қандай мақсат қоямыз? Бүгінгі сабағымызға мақсат қойыңыздаршы. Қан алу техникасын алу керек емес. Зерттеу, диагностика. Қан алу арқылы макетпен жұмыс жасау? Иә. Қан алу жасап көру. Зерттеу мақсатында ғой жаңағы сабақтың мақсаты қанды аламыз жаңағы зерттеу мақсатында. Баку таймермен және шприцпен Қан алу үйрену. Дұрыс айтасыз, үйрену. Осы біздің мақсатымыз яғни сабақтың мақсаты көк тамырдан қан алу техникасын стандартқа сәйкес үйрену және қан алудан кейінгі асқынуларды болдырмау. Бұл біздің бүгінгі сабақтың мақсаты. Біз алдымызға не қоямыз? Міндеттер қоямыз керек, иә? Міндеттер қоямыз керек. Бұл бізде енді мақсат анықталғаннан кейін біз қандай міндеттер қоямыз? Мен кейінгі тақырыптарды үйрену. Дұрыс айтасыздар, яғни біздің міндетіміз біздікі асқынуларды болдырмау. Міндеттер көк тамырдан екі әдіс бойынша, біз екі әдіс бойынша аламыз. Яғни біз шприцпен аламыз және баку таймермен аламыз. Осы екі әдіс бойынша қан алу техникасын стандартқа сәйкес бойынша, яғни іс-әрекетті көруіміз керек. Жасау, одан кейін қан алудан кейінгі асқынуларды біз білуіміз керек. Сосын білуіміз керек. Енді сіздерге жаңа смарт сағатын бердім деп айттым. Енді соған сіздерде алдыларыңызда дискрипт берген. Сондай-ақ мен сіздердің алдыларыңызда қағазға шығарып қойып қойдым. Соған да қарап отырасыздар да, қазір сабақ барысында міне осы дискрипторлар бойынша смарт сағатын қолдана отырып өз-өздеріңізді бағалап отырасыздар. Енді сондай-ақ мен сіздердің алдыларыңызға мынандай бейбит кестесін бердім. Бейбит кестесін бердім. Сол бейбит кестесін барлықтарыңызға бір-бірден бердім. Енді сол бейбит кестесін қазір бірінші жолын толтырамыз. Бірінші бағаны толтырамыз. Ол жерде біз білемін дейді. Яғни бүгінгі жаңа тақырып таптық, көк тамырдан қан алу. Сол көк тамырдан осыған дейін қазір біз өтпейді, осыған дейін сіздер көк тамырдан қан алу туралы не білдіңіздер? Сол туралы жазыңыздар. Не білесіздер? Бірінші бағаны ғана толтырасыздар. Қалған екеуіне тескеніңіздер. Жақсы жаздыңыздар, білгендеріңізді жаздыңыздар.
Енді сіздерге ақпарат беріп өтсек, бізде вакуумдайдер. Ол көктамырдан қан алуға арналған жабық вакуумды жүйе. Ол бізде 3 компоненттен тұрады. 3 компоненттен. Ол екі жақты инеден, екі жақты инесі. Қарап отырсаңыздар, суретте көрініп тұр. Екі жақты инеден, бір реттік ине ұстағыштан және мынау пробиркалар. Осында бізде 3 компоненттен тұрады. Сондай-ақ ол пробиркалар бізде әртүрлі жаңағы түстік код. Осы түстік код арқылы біз қандай анализге қамалуымыз керек, зерттеулерге қамал. Сондай-ақ мына жерде сіздерге берілген қанша рет шайқау керек. Біз қамалғаннан кейін бұл жаңағы пробирканы шайқаймыз. Сол кезде мына суретке қарасаңыздар, қанша шайқау керек. Сондай-ақ мен сіздердің алдыларыңызға шығарып қойдым. Сонымен танысып қарап отырыңыздар. Енді бұл вакуумдайнерді бізде қан алып отырып, бізде артықшылықтары бар. Қарағанда айырмашылықтар және артықшылықтары бар. Ол артықшылықтары бізде ол біріншіден қауіпсіз, екінші тиімді, одан ең аз гемолиз болады бұл жерде, және мынаға үлгісі бізде залалды болып келеді. Яғни сондай-ақ және тағы да басқа бізде бұл неде артықшылықтары бар. Мен сіздерге қазір енді көктамырдан қан алу техникасын іс-әрекет алгоритмін көрсетемін. Сіздердің алдыларыңызда мен алу алгоритмін шығарып қойдым, шығарып дайындап қойдым. Сол жерде мақсаты, жаңағы көрсеткіштері барлықтары жазылған. Сол көрсеткіштерді қарап мән отырыңыздар, оқып, сондай-ақ маған қарап іс-әрекет алгоритмін мұқият бақылап қарап отырыңыздар. Мен сіздерге қазір оны көрсетемін. Сондықтан мұқият қарап отырыңыздар, жарай ма? Ең алдымен біз іс-шараны жүргізер алдында міндетті түрде науқаспен амандасып, аты жөнін біліп, одан кейін мақсатын көрсеткіштерін бәрін түсіндіріп, келісімін алып аламыз. Одан кейін барып, науқастың аш қарынға келгеніне көз жеткіземіз. Көз жеткізіп аламыз, одан кейін міндетті түрде зертханаға жолдаманы толтырамыз. Қолымызды науқасқа ыңғайлы етіп отырғызып аламызда, сіздерге мына жерде көріне ме? Егер көрінбей жатсаңыздар, мына жақындап қарап келсеңіздер болады. Қолымызды бекем алып дегенде жаңағы қай бүйрекпен? Уақыт несі қандай датасы бізде? 13 жыл және 111-111 біз қолымызды бекем алып дегенде өңдеп аламыз. Өңдеуімізде одан кейін қолғапты, себілді қолғапты біз киіп етеміз, киіп аламыз. Қолғапты киіп аламыз. Одан кейін міндетті түрде антисептик ретімен одан кейін науқастың жаңағы киімін 3-тен 1 бөлмеге тартуын сұраймыз. Оның астында міндетті түрде іш киім болмаса, егер ешқандай киімі болмаса, біз тәке салфеткасын қоямыз дейміз. Сол жаққа тәке салфеткасын. Науқастың қолын қойғаннан біз жаңағы инъекция егу орындарын қарап аламыз. Ешқандай жаңағы қызарулар, бөртпелер, ешқандай болмауы керек. Соның бәрін көз жеткізіп аламыз, және тамырды контакциялап көріп аламыз. Одан кейін науқастың шынтағының астына не қоямыз? Балик, жастықшаны қоямыз. Жастықшаны қойып аламыз да, біз жаңағы 3-тен 1 бөлігіне жаңағы науқастың иіліп тұсауы бұрау саламыз. Бұрауды қайтып саламыз. Бос ұштарын жоғары қаратамыз да, ілмектерімізді үшін жоғары қарап тұрады, бұл бізге шешкенмеген. Енді біз вакуумдайнерді барлығын жаңағы стандартқа сәйкес құрастырып дайындап аламыз. Бізде тазалау топқа. Одан кейін мақта шайықтен, біз пинцеттен, міндетті түрде пинцеттен алып, пинцет қаяқтан алынады. Қандай болады? Аламыз осының көмегі, пинцеттің көмегі мақта шайықтен дайындап, оны міндетті түрде спиртқа бізде малған болу керек. Енді пальпациялап жаңағы науқастың қолын жұмыс істеуін сұраймыз. Жұмыс істеуін сұрап, жаңағы тағын тауып аламыз да, одан кейін барып не істейміз? Қанша мақта шаригін қолданамыз? 3 мақта шаригін қолданамыз.
бірінші Үлкен кейін кіші бұны қайда тастаймыз? Контейнерге. Б2-ге тастаймыз. Екінші Өңдейміз, иә, кіші аймақ. Онда Б2-ге тастаймыз. үшіншісін сол қолымызды оң қолымызға Бакутайнерді аламыз. Иден сол қолымызға аяқтар болу керек. Бекітіп ұстаймыз да жаңағы бакутайнердің иненісін алдымен теріні, кейін тамыры. Яғни тамырдың тереңдігіне байланысты біз алдымен егер беткейде тамыр болатын болса 15 градуста, егер тереңірек болса 25 градуста енгіземіз. Енгізгеннен кейін сол қолымызға ауыстырамыз да бізге қажетті, өзімізге қажетті түстегі проверканы алып, не істейміз? Жалғаймыз. Сол кезде бізде проверкадан не көрінеді? Қан көрінеді. Сол қан көрінген кезде біз не істейміз? Шешеміз да қажетті мөлшерде біз қан аламыз. Ал болғаннан кейін шайқаймыз. Қатты шайқамаймыз, тек мынадай қимылдармен, ақырын қимылдармен шайқаймыз да штативке орнатып қоямыз. Егер қажет болатын болса, біз тағы да басқа жаңағы проверкамен біз аламыз. Болғаннан кейін инені тез қимылмен шығарып және үшінші мақта шареге істейміз. Тез қимылдармен Б1-ге тастаймыз. Науқасқа қолын жаңағы бүгін сұраймыз, жағдайын білеміз. Бас айналып тұрған жоқ па, барлық жағдайын біліп аламыз да. Одан кейін жолдамасын қосып, жаңағы штативтегі проекттарды биксқа болмаса, жаңағы арнайы контейнер бар, сол контейнерге салып, зертханаға жібереміз. Бұл бізде бакутайнермен алып болды. Енді бізде шприцпен алу, мен оның барлығы іс-әрекеттерін қайталап отырып, бәрі сол қалыппен жүреді. Тек қана бұл жерде біз шприц қолданамыз. Сондай-ақ бізге жаңағы тығыны бар, мынандай проверкаға, ол өзінің тығыны бар, мынандай тығыны бар, андай болмайды үшін. Бізге 10 немесе 20 мл шприц керек. Оны біз стандартқа сәйкес құрастырып аламыз. Сондай-ақ бізде иненің қиығы, сұқ саусағымыз канюлада тұрады. Сол қолмен жаңағы бакутайнер сияқты бекіте ұстап, алдымен теріні, одан кейін тамырын тесілсе, ол қолымыз сияқты босатпай, сол қолмен тартып көреміз. Тартып көргенде бізде канюлада қан көріну керек. Қан көрінсе, демек біз тамырға түстік деген сөз. Біз қажетті мөлшерде өзімізде сорып аламыз. Қан сорып аламыз да, болғаннан кейін шешеміз. Үшінші мақта қойып, тез қимылмен шығарып аламыз да, соңын бүгін сұраймыз. Енді істейміз. Қайда саламыз инесін? Саламыз да, инесіз, значит, қан бар ғой біздің. Соны тығыны бар. Проверка бар. Бір қабырғасына ғана тигізе отырып, біз ақырын қимылмен құямыз. Құйып болғаннан кейін шприцті Б1-ге тығынын жауып, штативке орнатып, жолдаманы бәрін отырып, бекіске салмаса, контейнерге салып, зертханаға жібереміз. Одан кейін бір келе барлығы біткеннен істейміз. Шешемізде науқастың жағдайын қадағалаймыз, бақылаймыз. Апай, неге инені бірден тамырға салмаймыз? Бірден неге бірден салмаймыз? Өйткені
егер бір тамақ бізде үлкен болады, көп болады. Егер бірден үстіне түсетін болсақ, бізде тамақ қысым, иә, оның үстіне біз жуытты байлап тұрмыз, одан бірден жаңағы сыртқа қан атылып кетеді. Сондықтан бірінші міндетті түрде жаңағы теріні тексеріп, одан кейін барып бізде жаңағы тамырға түсуіміз керек. Енді сіздерге жаңағы жерде бердім ғой, иә, көрдіңіздер, қарап отырдыңыздар, алдарыңызда бар. Енді осы жерде алғашқы сіздерге мақсаты асқынулар бар. Ауа эмболиясы, гепатит. Ауа эмболиясы болмайды. Жоқ, гепатит немесе жаңа АКТК. Асқынулар бізде болуы мүмкін екен, асқынулар. Енді қазір бағанадан бері сіздер байқап отырған шығарсыздар, өздеріңіз де бағанағыны айтып отырсыздар. Демек бұл бізде өткен сабақпен, тақырыптармен байланысты. Қандай тақырыптармен байланысты? Гигиенамен байланысты. Жоқ, тақырып. Система ғой, ал қандай пәндермен байланыстырамыз? Анатомия, физиология сапасымен байланысты. Яғни бір емес, бірнеше пәндермен байланысты. Жаңағыдай қан алу кезіндегі жаңағы асқынулар болған жағдайда адамның өміріне қатысты өте ауыр жаңағыдай вирус, жаңағыдай инфекция жұқтырып алу қаупі бар. Асқынулар болатын болса, бізде асқынулар өлімге алып келуі мүмкін, сондықтан ол бізге өлімге байланысты дейді. Жақсы, енді жаңағы өздеріңізді бағана айттым ғой, сағат бердім, осы сағатпен бағалап отыруды ұмытпаңыздар, жарай ма? Әр күн сайын бағалап отырыңыздар. Дайынсыздар ма? Сіздер мұқият қарап отырыңыздар, акутанер тобы. Көрінбесе, мына жерге жақындап келіп, қасына келіп қараңыздар. Сәлеметсіз ба, берік қыздар. Бүгін сізге дәрігердің тағайындауы бойынша сізге анализ алатын боламыз. Бүгін ашқарынға келдіңіз ба, таңертең ашқарын? Жақсы. Енді қажет заттарымызды дайындап алайық. Маскамызды киіп алайық. Бізде керек заттарымызды дайындаймыз. Мақта шариктері. Перчатка. Қолымыздан септікпен өңдеп аламыз. Мақтамыз жаңағы спиртке малынған болу керек. Штатив, прибор, пробирка, шприціміз дайын. Қолымызды маған беріңіз. Қолымыздың астына жаңағы жастықшаны қоямыз. Киімнің үштен бір бөлігін жинауын сұраймыз. Егер жалаңаш болған жағдайда жаңағы мақтара дәкемізді қоямыз. Сіздерге көрініп тұр ма? Жоғарғы, төмен қарағымыз. Неқа кеп, көрсеңіздер, қасына сирена көрінбей жатыр. Қолымызбен жұмыс жасаймыз. Бірінші мақта шарикімізбен үлкен аймақты сүртіп аламыз. Оны жаңағы қауіпсіз жоюға бірінші контейнерге тастаймыз. Бұл бірге. Екіншімен жаңағы кіші аймақты тазалаймыз. Бұл бірге тастаймыз. Үшінші мақта шаригімізді төртінші, бесінші саусағымызға қысып алып
шприціміздің қақпағын А класына тастаймыз. Иненің қиығы және сандық белгілері өзіңізге қараған болу керек. Сол қолымызбен жаңағы науқасымыздың тамырының тексереміз, пальпация жасап. Бірінші жаңағы 20-35 градуста бірінші теріге тамырдың жанын, одан кейін теріге түсіп, сол қолымызды жіберіп, қажетті мөлшердегі қанымызды аламыз. Жіберімізді шешеміз. Үшінші мақта шайырымен басып, жылдам қимылмен инені шығарып аламыз, пациенттің қолын банқасын бөліп ұстаймыз. Жағдайымыз жақсы ма? Басын жарылып тұрған жоқ па? Жоқ. Мынаны қауіпсіз жоюға тастаймыз. Мына жерде жаңағы пробиркамызды алып, тығыны бар. Жаңа сәл қисайтып, денесіне тигізіп, қан мөлшерін құйып, аузын жауып, сәл шайқап, шприцімізді қауіпсіз жоюға тастаймыз. Құйып алған қабымызды жаңағы штативке салып, бекістап, не болмаса жаңағы арнайы контейнерге салып, жолдамасын толтырып, жолдамасымен бірге лабораторияға жібереміз. Перчаткамызды шешіп, Б2-ге тастаймыз, Б1-ге тастаймыз. Қолымызды 111 бұйрық бойынша жуып, кептіріп, жаңағы антисептикпен өңдейміз. Пациентті шығарып саламыз. Жақсы отырыңыздар. Енді факультативті бағынан бірісі қарап отырсыздар, бақылап отырсыздар. Бәрін дұрыс жасады ма? Бәрін дұрыс жасады ма? Қателік жіберді. Қай контейнерге тастау керегені содан кейін бәрі алгоритмде не жазылып тұр, жаңа анализді үшінің сыртына аты жөнін белгі салынбады. Даталарын қарамады. Керекті заттар. Осындай қателіктер болды. Сонда жаңа айтқан кезде тағы жаңағы негізген кезде қандай қателік кетті? Сол жерде тағы қателік кетті. Негізген кезде ол кісі 30-35-тегі бірінші 15. Бірінші қаным керек ол терең немесе бірінші тамақ десем, мысалы теріге десем. Бірден тамақ теспейміз деп айтты, бірінші тесіп аламыз. Одан кейін барып тамақ. Жақсы. Келесі сіздерді айтсам, сіздерді факультативмен көрсетуге. Тағайындауы бойынша қазір диагностикалық анализ аламыз, көп тамырымызды. Сіз ашқанында келдіңіз бе? Иә, ашқанында келсеңіз. Қолымызды 111-ші жаңағы бұйрық бойынша өңдеп аламыз. Содан кейін алгоритмге сәйкес перчаткамызды киеміз. Біз бірінші жаңағы перчатканы киіп алған кейін қолымызды залалсыздандырамыз антисептикпен. Одан кейін жаңағы залалсызданған бекістен арнайы заттарымызды, пинцет, вақта шариктерімізді бәрін дайындап аламыз. Бізге қазір қажеттісі 3 вақта шаригі, спиртке малынған 3 вақта шаригі, науқастың жаңағы салынатын анализдерін бәрін өзіміздің негізде толтырып аламыз, қандай анализ жазатынымызды. Содан кейін стандартқа сәйкес жаңағы немізді тексеріп аламыз. Вакутайнерімізді
сырты жыртылмаған бекен датасын бәрін тексеріп дайындап қоямыз. Содан кейін науқастың қолын ыңғайлап қоямыз. Астына жастықша. Киімін қолының 3/4 бөлігіне көтеріп ұстаймыз. Егер киімі жоқ болса, жаңағы бинт дәкені қоямыз. Егер киімі болса, киімін көтереміз да жаңағы нені жгутты байлаймыз. Екі ұшын жоғары қаратамыз да өзімізге шешуге ыңғайлы болу үшін қолмен жұмыс істеуін сұраймыз. Үлкен қолмен жұмыс істеуін сұраймыз. Содан кейін бірінші мақтамен үлкен аймақты өңдейміз 3 рет. Оны Б1-ге тастаймыз жұмсаққа. Екінші мақты дәкесімен кіші аймақты өңдейміз. Оны да Б1-ге тастаймыз. Содан кейін үшінші мақтаны сол қолымыздың 3-4 сатысына қысып аламыз да вакуум таймерімізді дайындап, вакуум таймердің шкафтағын арқасына тастаймыз. Содан кейін вакуум таймердің жаңағы иесінің ұшын жоғары қадап аламыз да науқастың жаңағы тамырын пальпация жасап аламыз. Егер тамыры терең орналасқан болса, онда 25-30 градуста енгіземіз инені. Егер тамыры беткейде болса, онда 10-15 градуста бірінші терге кіргіземіз да, терге енгізіп, одан кейін барып тұташтап жаңағы тамырға енгізіп, қажетті жаңағы енгізіп алғаннан кейін оң қолды жіберіп, сол қолмен вакуум таймерді ұстап, өзімізге қажетті түстегі жаңағы анализға сәйкес пробирканы алып, қажетті қан мөлшерін алып аламыз. Қан мөлшерін алып алғаннан кейін жгутты шешеміз. Содан кейін пробирканы алғаннан кейін 6-8 рет ақырын шайқап, өзіміз жаңағы штативке қоямыз. Егер осымен қан алып бітсе, онда жылдам жаңағы шприцті 3-ші мақтаны қойып, суырып алып, науқасты қолын бүгуді сұраймыз. Да, біз вакуум таймерді Б2-ге тастаймыз. Б2-ге тастаймыз, содан кейін науқастың жағдайын сұраймыз, жағдайын жақсы ма, басымызда жатқан болса, перчаткемізді сонда сәйкес шешіп, оны Б1-ге тастаймыз. Одан кейін қолды 111 бұйрыққа байланысты жаңағы жуып, спирттен залалсыздандырамыз. Жақсы. Сіздер бақылап отырыңыздар, бірінші топ бақылап отырыңыздар. Бәрі дұрыс болды ма? Дұрыс деді ма? Науқастың келісім алмады. Келісімін алмады. Сосын жаңағы соңғы канал болғаннан кейін бикске салып жаңағы немен жолдама жіберді. Жолдамаға мен жібермеді, жолдама толтырмады. Қандай? Басында жолдаманы толтырған жоқ, басында. Жолдама деген толтырдым. Проверкаға жаңағы. Жоқ, жгутты ерте шешіп қойдым, пробирканы шығармай. Проверкаға жаңағы бикске жіберді. Жоғарыға бізге қатты заттар салынды, керісінше айтты, керісінше айтты. Жақсы, өте жақсы. Енді өздеріңізді жаңағы смарт сағат арқылы бағалап ұмытпаңыздар. Тимур. Bu ұқсайды ауа инвалид, бізде мынау шашты ауаға ұқсайды. Иә, ауа инвалид. Бұл гематома. Мына жақта қан ұйып гематома. Ортасынан бөліп. Ауа инвалид. Гематома. Bu аллергиялық реакция. Иә. Сен мына жақта қызылша шығып кетті. Инфильтрат. Мына жақта веналары және басқа көрінеді. Бұл абсцесс. Бұл үлкен. Бұл флембит. Қызылшалар.
барлық енді дұрыс жауабын көрейік. Жағында. 4 дұрыс жауап болды, иә? Жақсы. Енді қалған кім табады? Батып баршысын, иә? Жақсы, дұрыс, иә? Жақсы, өздеріңізді бағалап отырыңыздар. Келесі бізде дұрыс жауапты табыңыздар. Яғни, мына жерде сұрақ береді. Сұрақ бойынша сіздерде үш жауап сұр, иә? Дұрыс сұрақ. Біріншісі шұлпар жүйесі Дұрыс. Келесі. Факультайнердің анықтамасы. Қалай ма? Қалай. арналған толық ашық қанды алуға пластикалы бір рет қолданылған шамырдың қанды алуға. Бірінші. толық жабылған Келесі. Қан алу техникасы мақсатталған. Диагностика. Дұрыс. Келесі. Қауіпсіз тиімде жауап. Жауап дұрыс. Келесі. Қан алу кезінде қандай асқынулар болады? Гематома сепсисінде жауап дұрыс. Лайста дұрыс. Және үш компания. Дұрыс. Жарайсыздар, өте жақсы. Енді тапсырмаларды естесін сіздер біріншісі толтырдыңыздар ғой, бірінші баған. Енді қазір сіздер екінші және үшінші баған толтырдыңыздар. Бүгінгі жаңа тақырыптан кейін сіздер не білдіңіздер? қолдану тереңірек білу келеді. Тереңірек оқуыңыз келеді, жақсы. Келесі, дайын. Дайыныңыз айтып оқи берсеңіздер болады. Мен білетінмін және факультайнердің қан алатынын білетінмін. Және де егер бір салаға жатырда гематома болатынын білгенмін. Қазір білдім, факультайнермен дұрыс қан алуды үйрендім, білдім. Және де проверкалардың түрлі түсті болатынын қазір білдім жаңа анализға сәйкес. Және де жаңағы анализға сәйкес жаңағы проверканы қанды қанша рет шайқау керек екенін. Я соны білдім, соны анализге байланысты шайқалады екен ғой жаңа. Және де енді болашақта білгім келетін. Не білдіңіз? Мен негізі шынайы науқастан анализ алып үйренгім келеді. Шынайы ма? Жақсы. Факультайнерден шприцпен қан алуды білетінмін, яғни диагностикалық мақсатта биохимиялық анализдер алады.
білдім Бакутайнердің 3 бөлімнен тұратынын, инесі, 3 компоненттен тұратынын білдім, инесі, ұстағыш және проверка. Ал енді келешекте білгім келеді, ауруханаға барып, науқастардан алып үйрену. Сіздерден жатырда? Білемін, көк тамырдан шприц көмегімен қан алуды білетінмін. Білдім бүгінгі сабақтан вакутанермен қан алудың қауіпсіз және тиімді екенін білдім. Білгім келеді, алдыңғы уақытта жаңағыда проверканың түстері бойынша ажырата білгім келеді. Жақсы, қайсыз қандай аманды? Тағы келесі сізде Түстік білімін Бакутайнердің 3 компоненттен тұратынын білдім. Мен бүгінгі Бакутайнермен шприцпен қан алуға болатынын білдім. Білгім келеді, бүгінгі тақырыпты толығымен танып, дамытып, және практика болған кезде қан алып үйренгім келеді. Шынайы. жақсы. Білемін, шприцпен жаңа көк тамырдан қан алу керектігін білетінмін. Білдім, бүгін қан алудың 2 әдісін білдім. Вакутайнердің 3 компоненттен тұратынын білдім. Білгім келеді жаңағы осы қан алу кезіндегі асқынуларды болдырмау үшін қауіпсіз техникасын ары жақсы жоғарғы деңгейде білгім келеді. Жақсы, өте жақсы. Жазғаныңыз бар. Мергердің инемен дұрыс жасауы, қанмен оның физиологиялық, анатомиялық, патологиялық асқынуларын шығуы тегімен олардың жалпы қайдан шығады, не үшін шығады, олар туралы білем. Бүгін білдім, шприц пен вакутайнердің дұрыс жасау алгоритмдері, оларды өткен тақырыптарды қолданумен оларды жалпы заңдарын. Бүгін білдім, асқынуларды түгелдей білімдерді толтыру. Проверкалардың жалпы толықтай қан проверкалардың мақсаты, мысалы ДНК тест, анализ және тағы басқа, олардың толықтай ішіне кіріп біліп алу. Толықтай. Және білімдерді науқаспен дұрыстай алгоритмдердің қолдану. Тағы да білім келеді. Білемін, шприцпен қан алуды білетінмін. Білдім, бүгін проверканың светтері, неше түрлі свет түстерден болатынын үйрендім. Сосын білгім келеді, кейін практикаға барған кезінде жүрек адамдарға қан алып үйреніп соларды. Тәжірибе жасап көргім келеді дейсіз. Жақсы. Мен білімін шприцпен қалай қан алу керектігін білгенмін. Мен білдім, вакутайнермен қанды қалай алу керектігін және жұмысты қалай байлау екенін білдім. Мен білгім келеді, проверкадағы түстерді не білдіретінін білгім келеді. Қандай анаңыз бар, Иә. Жақсы. Мен білетінмін, көк тамырдан қан алу керектігін, бүгін білдім, 2 әдіспен алу керектігін білдім, және білгім келеді, осы әдісті ары дамытқым келеді. Тереңге дамытқым келеді. Жақсы. Мынандай белгіледі, яғни бұл белгілерді білдіреді. Мына стрелкамен берілген, бұл ақпаратты мен достарыммен бөлісемін деген. Мынандай белгі болса, айтарым қосармын, яғни комментарий, бізде комментарий айтады. Одан кейін мынандай жолақша, бұл бізде ақпаратты есімде сақтап аламын, қай ақпаратты сақтап аламын. Соңғы 4-ші жүрекше, ол бүгінгі сабақ маған, яғни лайк, енді қазір таңдаңыздар. Осы белгілерді өздеріңізге жаңағы кері байланысты. Дайынсыздар ма? Кім дайын? Бүгінгі сабақ маған қатты ұнады, қызықты болды, сол үшін мен лайк басамын.
Ал еске сақтап алу бүгінгі сабақта жгутты дұрыс байлауды сақтап алу есіңде. Мен сақтап аламын. Бүгінгі қаналудың әдістері, алгоритмін сақтап аламын. Өзіме және осы білгенімді өзім достарыммен бөлісемін. Жақсы. Бүгінгі сабақ маған өте ұнады. Өзім бұрыннан көп тамырдан қаналуды үйренгім келген. Осы себепті маған қатты ұнады. Сол үшін айтпасам. Одан кейін жаңа бүгін үйренгеннің барлығын өзіме міндетті түрде сақтап алуға тырысамын. Содан кейін бүгінгі комментарийім, егер мүмкін болса, келесі сабақта тағы да жақынырақ осы тамырдан, көп тамырдан қаналуды тағы көрсетсеңіз. Жақсы көрсетемін. Менің ойлағанымша бұл тақырып көк тамырдың қаналу техникасы. Жалпы ол біздің алдымызға жұмыста, біздің жақындастарымызға, барлық адамдарға жалпы маған қажет. Бұл қатерлер алдын ала шығуы да мүмкін. Олардың асқыну Есте сақталыңыз, дұрыс техникасы да асқынуды болдыңыз. Иә, жалпы техника, алгоритмдердің процедуралық диагностика жалпы сақтаймын. Және оларды бөлісемін. Мен ойлағанша, мен өзім жақындастарымға да және жалпы адамдарға да бөліскім келеді. Мен ойлағанша, барлық соцсетте немесе адамдар білмеуі мүмкін бұл аурулар, асқынулар. Оларды өзіңді сақтау керектігін. Асқынулармен бөлісіңіз, яғни кейбіреу білмеуі мүмкін, сондықтан білу үшін сіз бөлісесіз. Өте дұрыс, өте жақсы. Бұл сабақ маған ұнады, мен лайк басамын. Тағы да проверканың түстерін есіме сақтау баламын. Түстерін өзіме. Жақсы. Келесі. Мен комментарий айтамын. Қаналатын кезде көп өлімге келуі мүмкін. Сондықтан алгоритм ретінде бәрін қатаң түрде, іс-әрекетті қатаң түрде жасауын сұраймын. Жақсы. Және бүгінгі сабақ маған ұнады, сол үшін лайк басам. Жақсы. Тағы сіз кім айтып көрсетпей қалды? Айтыңыз. Бүгінгі сабақ маған ұнады, сол үшін мен лайк басамын. Және де бүгінгі сабақтан өткен жаңағыдай қанды екі түрлі әдіспен алуға болатындығын есте сақтап аламын. Және де бүгінгі сабақтан көргеніміз жаңағыдай қан алу кезіндегі асқынуларды болдырмау керек деп жаңағыдай санитарлық талаптарға сәйкес жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Жақсы. Енді бұл сабақ маған қатты ұнады, сондықтан мен бұған лайк басамын. Және бүгін екі әдіспен қан алуды көріп үйрендім, сондықтан бұны есіме сақтап қаламын. Сондықтан Жақсы. Жақсы. Келесі бар. Міне соған сүйене отырып сіздерге бағалаймын. Мен де бүгін белсенділік қадамды қарап отырып, мен де сіздерді бағалайтын боламын. Кім былай менен өтейік, рет-ретімен. Тимур, сіз өзіңізді қаншаға бағаладыңыз? Мен ойлағанымша мен болады түспейіп тұрамын. Мен өзімді 50 бағаладым. Қазір айтты. Жаңа тақырыпты болжайды. Менің ойлағанымша болжайды бұл тақырыпты біледі, және басқа жалпы білімділігі. Мен өзімді санадым 10%. Сондықтан менде 10 бердім. сабақтың мақсатын және міндеттерін анықтайды. Мен оларды 4 анықталамын. Оларды жоқ қате жібердім. Сондықтан да тағы да 10. Таныстырмаларды ойламайды.
шыққан орындадым, бірақ Тимур өзі біледі өзіне сондықтан да өзімді нөл деп бағадым. Сұрақтарға жауап береді. Сондықтан да 20%. Сонымен неге шықты 50? Иә, қараламайыңыз осып береді ғой. Қараңыз, жаңағы төртеуі дұрыстапты ғой, уже 40 қойсам болады. Жаңағы 20-ның бар 60-қа, 10%-ың бар 70. Бүгінгі сабақта 90 деп. Жақсы. отыр Тима Келесі. Енді қыздар бұлайды айтпай Енді шығарасыз келесі. Сіз қаншаға бағаладыңыздар? апай мен өзім 80-ге бағаладым. Неге? Комментарий айтып бәрін. Сол үшін 80-ге бағаладым. Комментарий айтып алыш ма? Негізі 100 болатын еді ол кісі. Бірақ бізден 100-ақ деген. Неге өзімді 80-ге бағаладым? Жалпы тақырыпты табуға бәріне қатысты енді арасында болды, сұрақтарға дұрыс жауап беруге, сол үшін 80 деп бағаладым. Мен өзімді 90-ға бағаладым. Сабақтың жаңа тақырыбын болжауға, содан кейін мақсат, міндетін анықтауға өзім белсенді қатыстым деп ойлаймын. Содан кейін жаңағы тесттан 80 алдым, 80 өткен тақырыпты қайталаудан. Содан кейін жаңа шығып көрсетіп өзім деп ойлаймын, батылдық. Қателігенсем де, қателігенсем де, ол да бір маған не болды, үйренуге тәжірибе болды деп ойлаймын. Сол себепті өзім 90-ға бағалап отырмын. Жақсы. Мен өзім 70-ге бағалап отырмын. Өйткені кейбір тесттерден енді қателестім. Сондықтан төмендіріп кішкене алдым. Сондықтан өзімді 70-ге бағалап отырмын. Еркекке тән қасиеттер. Арасында жауаптарға қате жауап берген. Мен өзім 70-ге бағаладым. Себебі тестқа арыстана жауап бердім. Және жаңа тақырыпты дұрыс болжай алсам. Болжағанда біз қатыспадық, сабақтың міндеттерін жаңа тақырыптың болжау кезінде дұрыс жауап бере алмағандықтан өзім Келесі. Апай мен өзім 80-ге бағаладым. Бірақ білдім, бірақ қолым келмей сұрамадым. Жаңа тақырыпқа өзіме 20 балл қойдым. Сабақтан мақсаты жаңа өзім тесттен 80 алдым. Тапсырмаларды орындадым, жаңа қойған сұрақтарымға жауап беріп отырдым. Сосын өзім 80-ге бағаладым апай. Жауап беріп отырсыз, неге 80-ге бағаладыңыз? Жоғары бағаламайсыз ба? Жоғары ма? Айдана сіз? Мен өзімді 90-ға бағаладым. Жаңа тақырыптың, сабақтың жаңа тақырыбымен міндеттерін болжай алдым деп ойлаймын. Және де тест сұрақтарынан 80 балл алдым. Топтық жұмысқа қатысып, жаңағыдай тапсырма орындадым. Сұрақтарға жауап беріп отырдым. Жақсы. Сіздер өзім бағалайды екенсіздер, е? Енді қосып бересіз. Жоқ, сіздер бүгін белсенді қатысып отырдыңыздар, сұрақтарға жауап беріп отырдыңыздар. Жаңағы білмесеңіздер де енді барлық жаңағы барынша тырысып отырдыңыздар. Сабақ жаңағы
бағаларыңыз жаман болмайды. Сіз Меруертке және Елданаға және де Айдана, сіздерге 95 қоям. Сіз Ақерке және Анаргүл, Тимурға 90 қоям, қалғандарыңызға сіздерге 85 қоям. Дұрыс. Сіздер бесін қатысыңыздар. Жақсы, олай болса, сіздерге үй тапсырмаса, мен сіздерге жаңағы жағдаятты есептеп, мен сіздерге WhatsApp-тарыңызға жібердім ғой, 5 жағдаятты есепті жібердім. Яғни, ол бізде жеңілден қиынға қарай. Ол бірінші тапсырмасы жеңіл болып келеді, аяқ жағына келгенде қиындайды. Сондықтан 5 жағдаяттық тапсырма бердім, соны өз деңгейлеріңізге байланысты шешіп келесіздер келесі сабаққа. Оның барлығын сіздерге WhatsApp-тан жібердім, Сонымен сабақ аяқталды, осымен. Күнделікке не толтырамыз? Күнделікті бүгінгі сабақ бойынша өзіндік жұмыс толтырасыз. Яғни бүгінгі сабақ бойынша осы Көктаматан каналы бойынша сөз жұмбақ немесе күнделікті тапсырмада жасаймыз ғой, сабақ үстінде. Вот солай осы сабаққа солай жасап толтырып келесіздер.